оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз 7-ші сынып физика энергия бөлімі бойынша жиынтық бағалау бойынша бірінші нұсқасын сіздермен бірге талдайтын боламын. Бірінші нұсқада бізде 3 тапсырма берілген. Бірінші тапсырмада мысалдарды механикалық энергияны сипатталуын сәйкестендіріңіз деген, яғни бұл жерде А, В, С, Д 4 нұсқалыға берілген. Бұл жерде бізде жалпы айта кететін болсақ, біз механикалық энергия дегеніміз бұл екіге бөлінеді: кинетикалық энергия және потенциалдық энергия. Кинетикалық энергия дегеніміз бұл қозғалыста тұрған денені айтамыз. Ал егерде потенциалдық энергия дегеніміз бұл биіктікте қозғалыста тұрған энергияны, яғни биіктікте тұрған энергияны айтамыз. Егерде дене биіктікте және қозғалыста тұратын болса, бұл кинетикалық және потенциалдық энергияны береді. Сонымен біз бірінші тапсырманы талдауға көшейік. А нұсқасында бізде доп еденде домалап барады дейді, яғни қозғалыста кетіп бара жатыр. Бұл кинетикалық энергияға ие болады. В нұсқасында ұшақ келесі ұшуға дейін 3 сағат дамылдайды, яғни ұшақ әлі ұшқан жоқ, ол 3 сағат күтеді деген сөз, яғни бұның механикалық энергиясы 0-ге тең. Сонда В бізде 4-ке тең болады. С, ұшақ аэропортқа қонуға бет алды. Бұл белгілі бір биіктікте және қозғалыста келе жатқандықтан бұл бізде кинетикалық және потенциалдық энергияға ие болады, яғни С нұсқасы 3-ке тең. Д нұсқасында ағашта алма пісіп тұр, яғни бұл белгілі бір биіктікте тұр, яғни бұл бізде потенциалдық энергияға тең болады, яғни Д нұсқалығы 2-ге тең болады. Енді екінші тапсырмаға көшейік. Көлемдері бірдей темір тығыздығы берілген, алюминий тығыздығы берілген және мыстан тығыздығы берілген жасалған шарлар бірдей жылдамдықпен қозғалуда. Шарлардың кинетикалық энергияларын салыстырып өсу ретімен орналастырыңыз деген. Яғни мына суретте қарасаңыздар, бірінші темір, екінші алюминий, үшінші мыс бейнеленген. Біз соларды төменде көрсетілген кестеге сәйкес өсу ретімен жазып және есебін шығаруымыз керек болады. Ал балалар, мен берілген жазып есепті шығарып қойдым. Мен сіздерге түсіндіріп өтейін. Мына жерде бізде берілгенде бізде көлемі берді, жылдамдығы берді және тығыздықтары берілді. Темір, алюминий, мыстыққа. Енді осы 3 заттың бізге кинетикалық энергиясын табуымыз керек. Бізде кинетикалық энергияның формуласы масса жылдамдықтың квадратына бөлінген 2-ге тең. Яғни бізде мына жерде масса берілмеген, сол себептен массаның формуласын алатын боламыз. Ол тығыздық пен көлемнің көбейтіндісіне тең болады. Сонда біз осы массаның орнына тығыздық пен көлемді қоя отырып, біз тауып алатын боламыз, яғни кинетикалық энергиясын. Бірінші біз темірдің кинетикалық энергиясын таптық. Массаның орнына жаңа айтқанымыздай тығыздық пен көлемді қойып, жылдамдықтың квадратына осылардың көбейтіндісін 2-ге бөлуге. Яғни мен мына жерде өлшем бірліктерін жазған жоқпын, оқушылар. Оларды өздеріңіз жазарсыздар. Негізі міндетті түрде жазғандарыңыз абзалырақ. Яғни темірдің бізде кинетикалық энергиясы 7,8 джоулға тең болды. Кинетикалық энергиясы, яғни алюминийдің кинетикалық энергиясы бізде 2,7 джоулға тең. Ал мыстың кинетикалық энергиясы бізде 8,9 джоулға тең болды. Енді қарасаңыздар, жауабы бізде темірдікін, алюминийдікін, мыстықын жазып қойдым. Ал өсу ретімен жазатын болсам, бірінші алюминий, екінші темір, үшінші мыс. Енді мына жерге қарасаңыздар, бұл жерде кестеде біз бірінші есептің нәтижесіне сәйкес, кестеге бірінші біз алюминийді өсу ретімен жазатын болсақ, алюминий, екінші темір, үшінші мысты орналастырдық. Үшінші тапсырмаға көшетін болсақ, массасы 250 грамм, дене 54 км/сағат жылдамдықпен вертикал жоғары лақтырылды дейді. Ауаның кедергісі ескерілмейді. Бізде дененің лақтырған мезетте кинетикалық энергиясын табуымыз керек болады. В нұсқасында ең жоғарғы нүктедегі потенциалдық энергиясын табуымыз керек. Сонымен қатар ең үлкен көтерілу биіктігін табуымыз керек болады, балалар. Ал балалар, біз үшінші есепке көшейік. Ол жерде бізде массасы берілген, жылдамдығы берілген. Мен барлығын С жүйесіне аударып алдым, яғни халықаралық бірліктер жүйесіне аударып алдым. Сонымен қатар бізде бұл жерде кинетикалық энергиясын табу керек болды. А нұсқасында бізде кинетикалық энергиясын табыңыз деген.
кинетикалық энергиясының формуласын жаза отырып, бізде барлығы берілген, масса да жылдамдық та берілген, орындарына қойып бөлгенде бізде 28 джоуль шықты. Екінші бізде потенциялық энергиясын табыңыз деген, бұл нұсқалығында. Бұл кезде кинетикалық энергия мен потенциялық энергиясы тең, сондықтан ол 28 джоульға тең болды. Биіктік деген, яғни сын нұсқалығында ол жерде биіктікті табыңдар деген. Потенциалдық энергиясын ала отырып, mgh, осы жерден h-ты табатын болсақ, потенциялық энергияны массамен, яғни g-ға бөлетін боламыз. G бізде тұрақты мән, ол 10 ньютон бөлінген метрге тең болады. Енді 28-ді 0,125-ке көбейтеміз 10-ға, яғни 25-ті осы көбейтінге бөлетін болсақ, сонда бізде 11,2 метр шықты. Міне балалар, осымен БЖБ нұсқалығы аяқталды. Алда уақытта басқа да БЖБ-ның басқа нұсқаларын шығаратын боламыз. Сонымен қатар басқа да сабақтардың БЖБ ТЖБ нұсқалар арнада бар. Кіріп қарасаңыздар болады. БЖБ ТЖБ-дан сіздерге 5 алуға тілектеспін. Осы видеоны достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.